Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Kaç dedim o şekil. Ne oldu? Karakalpaklar geldi. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on time. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your bra. Так. Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум. Қалай саламатсыздар ма? Так, басылу керек, тайынбыз. Так, жігіттер, Прага емес па или мағашын жас па?
бір машина жарыспадыңдар ма? Собственно машиналармен так. Так, удаление аккаунт. Раскидка. Что там, жігіттер? Хаме прак деп отыр ма не? Да, пайдам прак болса прак жігіттер. Қане, чатқа қалай сөйлейді бай жақсы Фархат. Беркім прак аха. Онда машин жарысы ертең болсын. Машин жарысы болды яш жігіттер. Прак ба? Машин жарысқа РП қоя жағым жігіттер. Қалпақлармен машин жарысып РП қолым деп мақтанып жүрем екен деймін ғой бір бала жігіттер. Кімге бұйырса ем? Go прак. Flies саңын ескерту, окей? Стримге мен таңдылшы, жігіттер. Сөйтейік онда, аха. Так, жігіттер, баса жіберек, ә? Маған уже. ID пароль келді. Кіре білеміз. 148-80-44. Ryzen, что там? Болды. Ryzen ба? Да, Ryzen. Ryzen'ен барыч. 148. 80. 44. Кетті жегдер. Сіздің көмет ауыдықшы. Пароль қандай. Пароль бар жегдер. Давай праққа RP қой жіберек қане. Сіздер 100 қой... Именно матч басанымен дегенше как не қылсаңыздар жегдер. 100 лайк жіне алсаңыздар бірге, RP қойып берем. Жегдер. Сіздер үшін қой бары. Құры ойнамайық жегдер. Және RP қоямыз. Таусылмайтын RP жегдер сәрге. Кеше RP қойдық қой. Сіздер актив болар ма екен жегдер көрейік қане. Бірген қане жегдер. Free Fire PUBG. Келіспейтін зато Фархат. Омега умет, да, жігіттер, омега умет. Жүз лайк жине алмаймыз ғой жігіттер, 100 лайк давай жігіттер. Бірінші матча уже старт байырламен дегенше стартын уақытта 25 қыламын да. Жігіттер, ойын үлгеріңіз керек қой. Давай бірген. 100 лайк жігіттер, айтушы жинап осылсар, ID пароль қандай. ID пароль жігіттер тасталды міне.
Так. Так, жігіттер, баршаға ассалаумалейкум. Кокой, что там? Алейкум ассалам. Қалпақ тәмбедер. Ола жақын. Давай го болсайық, жігіттер. 2К подписчикке аз қалды. Жігіттер, 2К болса және РП қойып беремін, жігіттер. Сіздерге болсын РП. 2К подписчик боламыз ғой, ағайын боламыз ғой. Сол кезде және РП. Ол басқа ұлма бөлек РП. Жек қойдың сон, давай достар. Аха, да, Фархат, дұрыс, молодец. Фархат Дұрдымұратов, ассалаумалейкум, қандайсыз? Шүкір болады. Фархат, что там? Аман ба? Так. ID парол қандай? S-сар. ID парол жіктер тасалды. Және тасып берем, чатта. Так. Амега достар. Да, амега жіктер. Амега. Давай лайк, давай. Давлет. Души. Жақсы өзіңіз жақсы. Дана Мұсатбайға. Дәлет өкіп деймін. Стримге мед. Аха, Free Fire. Парол братча. Папуктың паролі Free Fire'ға түспейшін жар, я? Так. Көйіп тосайық, да? Көйіп тосайық жеке брат. Қалай саманзал. Мен Ryzen болды. Стримге мед. Валнав. Души. Рахмет жектер. Прак. Бағана жаңа дауыс берді ғой. Я машин жарыс или прак. Прак деген дауыс жеңіп кетті жігіттер. Машин жарыс ертең болсын жақсы жігіттер. Құлай самасын жақсы шүкір. Аха, прак, давай. Прак бола берсін, аха. Ассалаумалейкум. Құлайсыздар, жақсы. Послать поворот желудок, ага, Free Fire, да. Го, лайк посях, ага, молодец, Фархат. Достан Бекмуратов. Актив. Осамыдан, Free Fire, Осамыдан, Кибер, Қарақалпақ, Достан Бекмуратов, Цяза. Что там? Шаршама, рахмет. Салам алейкум, прак болама, алейкум салам. Кең тоқсамес болады. Болады ғой мында. Да, сөйді салады. Салам алейкум салам. Бердақ. Бізде де ойнақ қайтып болғанымыз. Пауққа кіріс, ID парол жүріне аласыз. Болды, кіріс. Брат, реклама ақшама я бипл қып бересіз ба? Реклама бипл ғой. Егер пракымыз актив болып, как нормально контентіңізді алсаңыздар, контентті нормально
жалғастыра алсаңыздар, бипул реклама болады егер қарпақты болсаңыздар. Сол үшін ашылған ғой жерде. Былайша лишний реклама алмаймыз. Басла берейін ба? Басла берейін ба? Саман, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Чаттың бәрін оқып шығартқан жігер. Тоғысылмай отыр ғой. ID Pro қайда? ID Pro осы жерде. Осылай ойын бастадық қой. Жанайра деген екен ғой, зор дұрыстап оқымағанмын. Пока өлтіпті. Фарика. Бақалай харма істем көмет. Жақсы шүкір. Бар болыңдар. Госпап жем. Бәт мен жазатын қолыңда көріп госпап жем. Бір лишний бір керек емес бір заттар жазған шығарсыздар. Сол үшін кек қыл жібереді админлер. Тимур Генжеев. Ассаламу алейкум баршаға. Алейкум ассалам. Сәлем, келечек, сәлем. Ассаламу алейкум. Фарик, аха. Алейкум ассалам. Енкес осы жерде ғой бүгін болды. Енкестен топ көрейік қане. Кеше аздау болды ғой матч. Кеш басталған залында. 3 матч болды. 3-ші матчта алды Енкес. Не эра жігіттер? Бұл Қарпақтың жаңа эрасы жігіттер. Киберспорт болды көтеріліп отыр ғой бізде. Тезірік басалды. Бірақ неше басалды. Госпап жем. Қазір басылып отырды. Айдос 1, псих 2. Да, жігіттер, зорға жеттім ғой комменттің басына дейін. Так, Сеза. Саламу алейкум. Султанмұрат Маманбай. Алейкум ассалам. Саншайн сила. Нажимадин Құрбанбаев. Да, Саншайн сила. Ойыншы сила. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Что там, мама? Нажимадин Құрбанбаев. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Нажимадин. Біраздан Крет Сеза. Болды, Фари. Төнер Хомбат. Сеза жоқ неге. Сеза Креті. Сеза қазір. Сәл кешірек болсайды. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Көкой. Так, жігітлер, кіріп тастайық қане. Фул 2 минут бізде уақыт бар. Жігіттер, ең арзан, ең тез, ең берекелі бізде жігіттер. Арқайын келе бересер. Арқайын салыстырып та көре беріңіз жігіттер, басқа жақтармен. Ең арзан бізде ғой. Ең арзан, ең тез жігіттер. Бізде ғой. Кірдік бе жігіттер, тездетейік. Бірі хармонлар. Сеза жоққа, Сеза кірет жігіттер. Султанмұрат Маманбаев. Сезаның да несі бар, сәңгерлері. Мұрат Харман. Ербол Бейсенбаев. Алейкум ассалам. Бар болыңдар. Енкестікі де, Ербол. Ассаламу алейкум. Брат, мен таза канал ашacak едім. Қарпақ Эдис деп. Ол каналда Қарпақ һәм футболист деп жарыстырамын. Реклама қойып беріңдер. Ол Қарпақ бір зат болса и прикольный зат болса как біздерге табыққа не ойлансыздар? Ол затларына. Султанмұратов Аманбай. Хедбе братан, қалай ден саулықлар? Қалай? Жақсы, Султанмұратов Аманбай. Шүкір. Рахмет халау қосыр оқыларыңызға. Саламу алейкум, алейкум ассалам. Да, келеді братан хармонлар. Қарпаққа жем. Бар болыңдар жігіттер. Келеді братан, да. Сеза кірмеймін. Сеза кірет жігіттер. Стрим снайпер қыла жақсыларға. Сезаны қинай жақсыларға жігіттер, ә? Так, 21-25. Та, 1-2 минут қосылатын жәрдемемше. Басалыну керек, бірақ. Біз орнымыздамыз ба? Да, орнымыздамыз. Так.
21 30-да басылған ілтимас. Кейбір Қарақалпақ күнімен кірмейсіздер, уақытты жібере алмаймыз қой жігіттер. Кейінгі матчқа кіруіңіз керек. Сіздер. 2WG ма? Қандай ең бірінші команда бар? Қызық команда көрді жігіттер. Туран Бойс бар. Герс 13, 14 ми. 4 Power 95, Альфа, Хер, Де, Херо, Арикс, TH, RS, Пипа, 103 ми, Бада, Вип, ТД, ТР, ПМ, Лед, VCF, Kings Power, СС, Хер, Рамадан, Айкмурат, Тимур. Так, бәрін жақсы жігіттер. Кеттік бе? Басылау керек. Брат, Bugatti 4-ші скоростта тұрыпты. Ридва, скидкамен есі керек көп тұр. Маған жаз скидкамен беремін саған. Донатер. Саған беремін, күнге беремін. Томас, брат, 5 минуттан ары берші. 5 минуттан ары берш. Маған жоқ. Балаларға бар да. Сонша адам қарап отыр ғой. Салам алейкум, брат. Алейкум салам. Алибек. КХЗ. Да. Алпақ. Командаларын дейс қыламын. Қарбақ командаларын шешсен. Сен футболист деп жаздың ғой маған, Гүлдана? Біздегі футболист. Футболлар не байланысы бар деп? Так, басану керек. Жігіттер, аяқшы сілерді қорғамайма жігіттер. Топ 1-ге МВП-ға 60 қоямын. Себебі 100 лайк жіне алмадық жігіттер. Кестік қой, баста туры ма. Сол үшін сілерді да қорғамайын. Паблик болып кетер жігіттер. Сіздерге МВП-ға 60 қоямын. Болмаса, болмасам пұлыңызды қайыққа болса шаққа ала берің жігіттер. Беремін сіздерге. Пластикка дейсіздер ме, телефонға дейсіздер ме? Басамай тұру метрода едім, кіріп алайын. Метрода, әйт сен ағын тұрысын. Бүгінгі актив болу керек емес. Қандай? Бүгінгі актив болу керек емес. Сенің ме, неғыл дедім? Так, жігіттер, тезетейік. Актив болу керек десей. Жаңа өзің келдің. Жігіттер, 81 керек. Сіздерге қорғамаймын. Топ 1 МВП-ға 68 қоямын жігіттер. Так, сексуальный, анау, никлер, болмаса бір. Біздерден аураға тура келмейтін заттар бар ма, жігіттер? Жоқ қойық. Да, таза. Да, 81 игрок, жүдә жақсы. Да, әрдайым актив болу керек жүргер. Қолдан келгенше, тема болсаңыздар. Давай лайк басып отырайық. Давай, алайар. Әмме кіріп болсын, алайар. Жоқ ондай ник. Да, брат, актив болғанда 60 бересіз бе? Гүлдана Мақсатбай ба. Актив болғанға 60 береміз. Қашанға бір аяқ астынан бір мынандай бөлім көтеріліп қаласыздар, актив боласыз, довольный болып қаламын. Сол кезде мен деген білмей қалып беріп қоямын сізге юз деген жігіттер. Юз. Бірталай юз. Сол үшін актив болып жігіттер. Қолап, бомба қылып отырайық біздерге. Юз деген беріп sayın. Vay, bu kıyamet hesaplayışlar var çocuklar. Çocukma Yusuf'a. Kıyamet hesaplayışlar var. 60% hesap oldu, sonra 60 aydı. Ha. Öldürürler. Bırak katı hesaplaydı gençler. 355'ten 65% 240 oldu. Premium vermem.
Давай жігіттер, и каналды ұмытып алу жүзі жоқпары жігіттер. Extraction Game, подписаться басуды ұмытпаңлар, каналға ағзалы қойыңлар жігіттер. Сөйтіп аласыздар жігіттер каналда. Extraction Game. Бір айтқанда еділі болу қиын. Біздер рекомендацияға шығымыз үшін жігіттер. Инглиз тілінде канал атын солай қойып, себебі бірінші канал Қазақстанда алдағандай өрлеп отқан, өсіп бара жатқан жігіттер. Давай. Давай подписаться басып түсем жігіттер. 2000 ағайынға бүгін жетсек бар ғой сіздерге жігіттер. Қазіргі қойылып жатқан мәселе, қазір ерпе қойылған жоқ енді сіздер 100 лайк десем как 100 лайк жинай алмадыңдар жігіттер. Ерте бастадық, 2 сағат, 1 сағат болуына жақын. И потом 100 лайк жинау керек еді. Жинамадық, бірақ құра қоймаймыз. 600-тен береміз, уақыт бастап кете қойыңыздар. Да, бастап кетті жігіттер. Күтіп отыра қоймаймыз қой. Я болмаса сауық-саған, ана жерде 80 бір зат адам, 83 қара көз қарап отыр ғой. Я болмаса күтіп отыра алмаймыз ғой.
Так, жігіттер, қайтып көрейік қане. 20 командалы түші керек қазірде. Так, бәрі жүзде жақса. Так, Лео Соло. Барлық еуроклар ара қашықтығы жігіттер жүзде жоғары, ешкім бір-біріне жақын жерде жайласпаған. Мә саған жігіттер, Юстың күші ғой. Кәм зоны көрейік қане, не істеп жатыр. Брат, не көрсетпей қалдыңыз. Көрсетпей қалғанда жігіттер. Техничный заттар бар. Ну, сейчас в этом.
Lan biz bana dedim buna koyun.
Так, жігіттер, не өкітті. Так. Так, тез болса жеп па. Өзі жақсы. Hello everyone. This channel extraction pack. What the? Доха. Салам алейкум. Слаб. Так, жігіттер, мына жақта стрим отырды, и потом сіздермен бірге стримде оламыз, сәлеметсіз от души. Шоқа. Так, ойын қараймыз. РС, меніңше РС-те файт болacak. Райден, Рейко, Танжиро и қарсыластары. Что тут? Флеми, Лорд, да? Төрт плеер. Әй, сен қалай кіріп болдың? Бізге файт көрсетуге жақын. Так. КХЗ. ХР. Елі орында. Енкес. Кус киберспорт. Фарик. Гризли. Лиза. Так, жігіттер. Лайкларды басып қосайық қана, жігіттер. 100-ге қане. Тез алып фарт қосайық. Так. Лизо. Фарик. Гризли. Ага, Ринат минут уже, да? Ага, по Гризли. Да, Фарик. Так, Екнок. Жақта. Туга. TWG деген таза команда еп қалам бізге жігіттер. Лиза. Фарик. Аха. Жігіттер. Біздің геоқларымыз зор етім көткен. Техникасын көресе жігіттер. Ассаламу алейкум жігіттер. Алейкум ассалам. Еріп болат Мұрат. Алейкум ассалам. Кейін жана бұл көреміз. Аха, Омат. Фонкарло. Болды. 4 күзге да. Фонкарло. Болды. Мен сілер таңдырым жігіттер. Тут күлдің балалар ғой. Так, жігіттер, качество қалай? Танық па? Бұл яқта Лизо, қарған төбелес жігіттер. Қарған файт. Бұл яқта бір үшеу көл батырып та. Аха, Султан. 12-ші команда бұл файтта сөмкелге жағын. Себебі, мүмкәнет жоғары бұл жерде. 10 команда 22 керек. Да, топ 1-ге 60 беріп жігіттер. Қазіргі матч үшін себебі қолы төмен болып отырып та, қоламатса жігіттер бір-біріңізді. Қолап, как, нормальный, как жандырып отсаңыздар бар ғой жігіттер. Сіздерге әрпа сразу. 60 әрпа айлап кетеді жігіттер. Енді бір баланың не себесі ғой? Сіз болмасаңыз, сіздің досыңыздың ертең сіздің не себеңіз болады. Осындай қолап отсаңыздар жігіттер. Зато что-то жігіттер, как қарпақта әрпа. Зато біздер барымыз осы жерде, бе?
Қарпақта ham болады да. Как Airpal, как мынандай стримге келіп, осы жерде ойнаймыз, қолаймыз, и потом Airpal. Қайта көп игрокымыз да жігіттер Airpal болып болады. Салам алейкум, алейкум ассалам. Қайраттин Жолдасбаев, алейкум салам. Лайк фул, давай Қарпақта, давай качество жақсы, аха, рахмет, Карло. Да, тортка, друзья, друг, біз шо ерде поддержкадамыз болды, төрткіліктен порталай. Төрткіліктер, молодец. Төрткіліктен жігіттер, баршылық, Туранбойс, Чузы, Хэр, Фисиев, бұл жерде Эрес пен Флеми, Томи. Так, мияқты да. Тобы менің Хэр. Туранбойс. Қарапайым қарекең. Айтмұратов. Бұл жерде Донин 5 килл, Нұрлан 2, Санжар 0-4, как килл жоқ елі. Наруто минус. 2 аз қалды бар. Да, жігіттер, 2 аз қалды жігіттер. Сіздер, давай жігіттер, подписаться ұмытпаймыз. Жаңадан келгендер, подписаться ұмытпаңыз. Себебі Extraction Game. Бірінші бәді есіп қомысаңыз, жігіттер, ұмытпаңыз. Үтмалы, жүзі жоғары. Рекомендацияға сіздерге как басқа Қарпақтағыларым үшін. Нұрланда файт. Қалдай, сол анық қойымыз. Қарапайым парекең групплар аз едемейміз. Ол жақта TWG. Бүгінгі таза команда игроққа не тұр аз еді жалғыз. Онысар минус. Бәлкім топ ап кетсе, 7 команда ішінде. 7 команда ішінде 7 өлшеп біргесі ойлап сөйтіп топ айналып кетсе. Бұл жерде барлық командалар тактик жайласуда, өз орын иелеуде. Тек қана RS зонасына орын иелеген жоқ. Жаңа ғана зона кіріп кетіпті, бірақ қарсылас болуы мүмкін бір командалармен. Да, full open. Бұл Рико. Риконың қате жүрсе еді. Так. Райден, Танжиро. Так, Танжиро 2. Кел, Райден 1. Бұл Рико болса өз қатесімен жігдер. Нок көп қалды. Білмеген алда ғой жігдер. Так, Флеми. Ой, Sunshine. Да, Рикона құтқаруын мүмкәні жоқ сияқты. Командастары другой вообще басқа жақта. И Sunshine. Sunshine лақтырған граната жеді бұл. Флеми шатуда күтіп отырыпты ғой. Sunshine. Бұлдырап атса жігіттер 1080 качество қойыңлар. Болады екен Қарпақтарда да осындай турнирларды қылуға. Да, турнирларды қылуға болады. Турнирларды қылуымыз керек, тайым болмай тұрыпты жігіттер. Турнир қылуға тайымыз жігіттер біздер. Балдар осы тайым болмай тұрыпты. Sunshine. 6 команда, 14 игрок қазірде. Лико. Танжироны қылды. Қайда Лико? Лико жұқар отайтын ғой жігіттер. Эрас қазірді нок. Так. Жаңа ғана 3 игрок болып бастырып көп кеткен командаңа бола қазірді. КХЗ айттым ғой жігіттер. Танақ ойнап тұрып еді. Танақ движение қалып тұрып еді как. Орзат күтіп тұрып бұл игрокымызды. КХЗ игрок. Голд қазірде. Бір гранатамен қошқысын ғой жіберді. Бұл жақта VCF игрок іші, хамде Флеми ТД. Қартас болажақ. 5 команда, 11 игрок. Давай жігіттер, сыр лайк басып, подписывайтесь, комментарий жазып отырамыз. Давай жігіттер, актив болып тұрайық қане. Давай 100-ге жетпесем сразу. И кейінгі ойынға көп күттірмей сразу баса жібереміз, е? Да, ол жақтан Алико файтты тезірек тауысып, екінші матчта тезірек басайық деп атқан движениеға ол жігіттерді. Так, ол жақта Лиза. Да, ну. Шех. Да, голд уже минус. Шех орнында. Шех
Алдыңда 3 игрок, бірақ дегенменен имканият жақсы. Себебі кейінгі игроклар зонада жаңа кіріп келуде. Шех болды. Топи команданың топи игрокларынан бірі. Алико жақында дегенменен зонада емес. Яқ, зонада біздер зонада емес екенбіз ғой жігіттер. Минус. Олам жетпегенде, молот тастап, молот күйдіріп, ол да жетпегенде машинамен басып өтті ғой. Как НКС. Туранбойс, янде Нокус Киберспорт, НКС. Таба, НКС. Да, минус. Ол жерде. 13 шамде. Таба қалды. Так, Sunshine. Не істейді? Оның командалысы да бар. Ол бірақ сәл арқарақта. Қарап беріп тұрған болса керек. Я қиын Алико. Бұл жерде Sunshine'на жалғыз қалып тұрды. Да, толмай тұпты. Туранбойс игроклары Sunshine'да. Да, жетіп келді. Алико. Туранбойс. Алико. Ок. Туранбойс. Как? Минус. Туранбойс жігіттер. Әзірді топ-1. VCF села, да, VCF села қарпасыла. Алайда минутта қарпасыла жігіттер. Так. Туранбойс. Қазірді топ-1. Донидан 9 кел. Санжар. 2. Нурлан. 5. Наруто 0. Так, қазірді бұл жерде Туранбойста топ-1. 16 кел сәмен. Бірақ МВП ол сөзсіз Дони. Себебі 9 кел. Почти қалған қасындағы одан кейінгі көп кел қылған игрок бұл жатысында жет тұр ғой. Сол үшін Дони МВП. Қазірде 60-100. Қорғоймен 60-100 алып беріп жігіттер. Сіздер поддержка қылып жігіттер. Давай деп. Комментте и лайклардан жігіттер гүмбірлетіп, күндегіден көп қылып тастасақ жігіттер. Енді хотя бы как жігіттер енді реакция білдіңіз керек қой жігіттер. Сіздердің қолап отқаныңыз хотя бы енді лайктен бастатан көре алмаймыз ғой жігіттер. Сол үшін егер нормально қолап отқаныңызда жігіттер, бұл жерде Дони әрпілі болар еді жігіттер. Я? Давай кейінгі матчтың, давай. Енді әрп үшін жігіттер, достойный сол лайықлы қолда болу керек қой. Егер әрп болмаса, 60-100-тен береміз, қорқоймейміз игрокларымызды. Бірақ сіздер 150 лайк жинай алсаңыздар жігіттер, бірге, давай. Екінші матч басыланаман дегенше. Екінші матч басыланаман қазір сен таныстырамыз, и потом 12 минут сап беріледі. Сол 12 минутқа шыққан не алсаңыздар жігіттер. Енді бір-бірімізді қолауымыз керек қой, сөйтіп өтсеміз ғой жігіттер. Так. Қалай да бір өзіміздің қарапайым қарекеңнің балалар жігіттер, хотя бы әрпіл болып қалады. Болмаса пұлын аламан десе пұлын алады. Бірақ қазіргі матч 60-100. Телеграм көрші. Телеграмда мұға. Барлық жақтан шоқа. Барлық жақ контроллауда. Так, әзірде Туранбойс. Дони, Санжар, Нурлан, Наруто, Туранбойс игрока. Әзірде игроклары. Әзірде топ-1 16 келсемен. Ал екінші орна КХЗ Гол, Саншайн, Алико, Харекең жақсы. Ойындалық ойынсабымен как 9 кел. НКС Нокус Киберспорт. Топ-ы команда әзірде топ-ы рейтингіне түскісі келмей атырды. Фешн топтар жүгой. НКС Нокус Киберспорт топ-3-те. 6 кел. VCF Спорт. Яғни VCF бізде 5 кел сәмен топ-4-те. Жақсы. Өздеріне кеп атырды сәсі. ТДМ игроклары. Лорд, Флеми. Как 2 кел сәмен топ-5-те. РС игроклары. Топ-6-да. 3 кел сәмен. Жақсы.
TWG bizga toza miyman, toza komanda. 0 kill. Top 8'e qarapayım qarayken. 2 kill. VIP KRS top 9'a 7 kill. Galatera Graf 3 kill. Golden Mirado Alfa top 11'de 0 kill. 95 Region top kullanıcıları top 12'de 1 kill şerdi. Tak Rişah Jakoy Leosola 2 kill. TH yani Team of Hunters Hunterler top 14'te 4 kill. Volda Smoker'den. Öyle psih 1 kill komanda hesabında. Kings Power 3 kill. Top 16'da top 17'de Kamron Dev Hippo British 3 kill. Ramadan XS Aliboy 4 kill. Как Арикс bizde top 19'da 4 kill. Так, top 20'da Borzi Pak Enkas 4000 0 kill. Хер Харапем Hurricane 0 kill. VM Kaplan Alon Sunshine'da yaxshi shunchaki mana shu o'tni yurdi. Ammo bir-birini o'xshaydi o'yinchi guruhlarining otlari. Top 22'de 2 kill. Kaplandan Her ayrılıklara top 23'te 1 kill. Так, top 24'te 0 kill. Turan Boys hazırda top 1 16 kill. Молодец жігіттер, құлқаймыз. Так, шоқа. Телеграмма кірмеген соң ғой? Телеграмнан ғой. Так, Дони. Как Дони, как алып сөзіңді алсаң болады, один газ қояр. Так. Екінші матчқа таймыз ба? Жігіттер. Так, кірмеген соң кірдім ғой шоқа. Брат, мені жазатын қылса группаға. Bir ай болды ба? Енді 15 күннен автоматик 15 күннен шығады. Блокқа банға кіргелдер. Телеграмда. Сол үшін лишний жазба керек та, берге етіп. Мен алып отқан жеріңе сол. Ау.
Так, жігіттер, сіздерге шанс бердім ма жігіттер, техничный. Бір жерге лайк жинап тастамадыңдар ма? Давай, жігіттер. 10 лайк, да, жігіттер. Давай 100 қылып тастайық оған жеген бірінші. Шапқа-шап көреміз. Брат, басайық. Да, тез аккаунт зорға. Да, аккаунттар. Бұлардың мәмес аккаунты зор жігіттер. Просто так, мен өзім загрузкасымен қойыппын ғой. Содан кейін сіздер бот деп ойлайсыздар. Давай, жігіттер, 100 қылып тастайық. Қане, лайклар санын. Қашан? Тақа. Болды. Соқа қарап отпын ғой саған. Қазір, да? Мияқта құдаларды еплестіріп жүрейік. Жігіттер, мына жақта стрим батырыпты сіздерге. Сіздерді қолдайды деп, жігіттер. Бұл да, как стрим ашып отқан баламыз бар ғой өзіміздің. Цеза. Сонда кіреміз, Кім көріп отырыпты, жігіттер? Кім отырыпты, жігіттер? Ссылка да бар комментарийда. Жігіттер, и потом сіздерге давай 100 лайк қылып тастаймыз. Мен сіздерге ID пароль көрсетем сразу. Хотя 8 лайк, жігіттер. Шоқа, қазір. Секундочка. Кеттік, жігіттер. 100 лайк қылып тастаймыз, жігіттер, сіздермен бірге. Давай 110 жігіттер, 110 қылып тастайық қане бірге. Лайк керек емес, просто актив жігіттер, актив бұл керек, да, Фархат тура айттың. Жігіттер, енді сіздердің активлігіңізді сол арқылы көрмесек, басқа не жоқ қой жігіттер бізде, ұсыныс жоқ қой. ID пароль қандай жігіттер, ID. Давай 110 қылайық жігіттер, қане, 102. Давай 110 қылып тастайым жігіттер, ID. Аха, ID пароль қандай, как ID пароль жігіттер. Сразу айтаман, бірақ сіздер. Давай сіздермен бірге актив көтерейік, потом сіздерге беретін сыйлықларым көп жігіттер. Кеттік жігіттер, 110 қылып көрейік қане. Қыла аламыз ба? Бірақ бүгін кіре алмайым, қонақта жүріп едім. Қолдан келгенше кіріп атырман. Болды, кептем адушы. Осы не себең еді. Қалпасыла, да, Қайратин. Жолдаспаев. Да, Қалпасыла жігіттер. Давай 110 қылып тастаймыз жігіттер.
Да, 104 болды қазір. Жігіттер, 6-дан алайық. Кет, жігіттер. А, 14 мей сұлтан біздің солқа келді ма? Да, сөйтіп солай түсіндіріп отырыңыздар жігіттер. Давай 120 аламыз, бірге. Мен сіздерге ID тастап қояйын болған жекем. Болды, жігіттер, от души. Так, сіздерге ID берейін. Ассалаумалейкум, кеш жарық, Амин Соянов. Кеш жарық, да. Айна ашып көрейін. Қап-қараңғы ғой, Амин. Что там, Амин? Что там? Настроение вечно көтеріп жүресің ғой. Так, жігіттер, міне ID. 174 0386. Давай, 174 0386. Да, топ-1 әзірге 63 жігіттер. Сіздер, давай дальше актив көтерсеңіздер. Мен RP берем 63-ның орнына жігіттер. 63 RP-ға айланып кетеді жігіттер. Біргеміз па жігіттер? Біргетін уақыт келді ғой, қайырлы бақылардан. Так, уақытта жігіттер қойылады, бірақ уақытынан алдын басылып кетуі мүмкін. Давай жігіттер. Давай 120 қылып тастаймыз, лайктарсан жігіттер. Кеттік жігіттер. Давай дальше басамыз. Сіздер қолдап отырсаңыздар. Сіздер давай 150 лайк қылып тастай алсаңыздар жігіттер. Ребят, дауысыңыз сорға. Болды? Фархат. Дауыс сор болса болды. Сол дауыстардан и басқыздардан жігіттер айтып тұрсаңыздар. Жүзде жақсы болар еді. Контроллап отырар едік, ә? И давай жігіттер. Біргелікте актив отырсаңыздар, қолдаймыз жігіттер. Басқа геройларымызда басқа как өзбек нелер болсын жігіттер. Болды, ераз как таусылды олардікі. Контент таусылды жігіттер. Рахман емес, рахман где? Что там? Күзіп көрсең, амин. Бүгін давай 200 лайк. 200 лайк. Смело ғой жігіттер сіздерге. Сенемен арқайын қылып тастай аламыз бүгін. 200 лайк. Именно 200-ге барсаңыздар, және РП қоям жігіттер. Апарамыз па? Давай жігіттер, кеттік. Как жақын елімізге, ағайларымызға, танысыларымызға айтамыз. Әзірге, давай әзірге. 120, и шақ-па-шақ барамыз. 120, и потом 130, 40, давай 150. Да, подписаться басуды ұмытпаймыз, жігіттер. Каналға ағызып қоямыз, Extra Action Game каналы. Бізде так таза. Енді жоғарға көтеріліп атқан еміні қарылбақтан қаттан шығып атқан жігіттер. Бізде сол канал, барлық киберроклар, ең алды көзге көрген жоқлар, барлығы осы жерде. Тек актив болу керек, көру керек, бірге қолдау керек бір-бірімізді жігіттер. Тек сол қалып тұру. Комментарияны қарылбақсыларды толтырамыз. Давай жігіттер, қарылбақсыларды толтырамыз. Ғайраттың жолдас, жақсы идея. Хамега өмет жігіттер, хамега өмет. Наблюдениеге өтпейсің ба? Соны айтпайсыздар ма жігіттер? Наблюдение ма сіздерге? Наблюдение васа наблюдение. Еркін от души рахмет. Так.
Жотамыз жігіттер. Го, давай, жігіттер. Бір жігіма. Қарбақ сыла, тығас сыла, да, жігіттер. Барлық команда, бізде топовый команда. Топовый нәтиже көрсететін командар. Бізде толып атыпты жігіттер. Тек соларды қолдау керек. Так. Мейрама жауық екен ғой. Ja, кейбір қылбақ. Мейрама жауық па? Мейрама картасы ғой қазір. Так, VIP жоқ па? Амин, сосырау, саған берейін. VIP жоқ па? Амин. Амин, VIP жоқ қой, амин. Так, жігіттер, актив көтереміз бірге жігіттер. Қарпақ сыйлан жігіттер. Болды танытамыз. Так, бізде 20. Как 3 минут уақыт қалды, бірақ 100 болсақ кете береміз жігіттер. 100 болсақ кетіп қала береміз. Давай жігіттер, бір қара көзге өзіміздің қарпақтың баласын жігіттер. РП берейік, давай 150 қылып тастайық, лайклар саны жігіттер. Ол сіздердің қолдарыңыздан келеді жігіттер ол. Бәлкім сіз алар жігіттер, бәлкім жораңыз алар, бәлкім ініңіз, бұратыңыз алар, ағаңыз алар, қарындасыңыз алар жігіттер. Қыз бала еуропаларымыздан бар, бізде 10% жігіттер. 10 баланың как біреуі қыз бала жігіттер бізде. Қыз балаларымызда барша қыз. Ажаға 9 сыныптағы 3-ші адамды кейі шығарып жіберіңіз. Жігіттер, неге шығарып жібереміз? Соны әрпілі ма? Әрпілі болмай тұр ғой жігіттер, сол. Қолдау, соған жетпей тұр ғой. 150 лайк деп тұрып қой жігіттер. Давай 150 лайк. Хотя бір себеп болу керек қой сол үшін. Сіз давай ағайларыңызға как так лайк басып жігіттер, қолдап отырамыз. Кім 8-9 слот. Егер теклеріңіз бірде болса шығарыламыз. Теклеріңіз бірде болса. Төртеуіңіз как 9 слотта 3 игрок тұр ғой, оны қалай шығарасыз жігіттер? И потом теклеріңіз деген түрлі-түрлі ғой жігіттер. Мынан бәк қайған. Да, дұрыс бірақ олай қылуға болмайды. Негізі. Да, еркін жотам, балалар жұмыстама. Болды. Так, 22-26 деп уақыт қойылған. Бірақ 1 минут қалды, фул, 1,5 минут па.
14 слот БК шығарып 14 слот 18 слот БК не деп шығарамыз жігіттер? Теклер бірдей болмаса шығара аламыз. БК что там, БК 18 слот. БК мені кешір. Все, слоттар, как командар толық жайласу керек, командастар бар. Игроктың қасына келіп алыңыз. ...96 игрок, 97 болдық қазір, Давай, жігіттер, мына жақта бір стримеріміз, как өзіміздің қарапайым қарай қалпақтың қаласы жігіттер. Стрим қылып отырып та, ол жақта жігіттер, 40, 20, 100 қоптасақ, қане, ояқта лайклар саны. Какой-то бір 16-тан лайк попты жігіттер. Вот как, сіздер қолдайды деп жігіттер. Сені отыр ғой. 17 слот ККС БК кек. Нұрлан Жұмамұратов, теклеріңіз бірдей болып, барлығы ТБ болып тұрған болса, егет аламыз 7 слотты. 98 игрок болды уже. Ешкім кегет алмаймыз. Себебі бәрібірді сіз оны шығарғаныңызбенен ешкім бәрібір сіздің досыңыз жайласа алмайды ол жерге жігіттер. Сол үшін ол да қара көз. Ойнасын. Сол үшін ертерек айту керек жігіттер. Қарап отырыппыз ғой. Толық емес. Так, 22-26 басылану керек. Топқа тұсалмай атып тұр, тұсалмайсыз сәжірсіз. Сонша әрекет ертерек бастау керек. Кірек қане жігіттер, тездетек уақыт аз қалды. Уже 22-26, уже уақыт болды, енді бастау керек. Одан қара жібер, 24 слотқа. Да, болды, қараймыз жігіттер. Қарап тосаймыз ғой. Әрбір матч үшін жігіттер 60 юстан. И сіздер дағанса жігіттер. Біріміз қолап актив болсақ. Қарпақша контентті бірге көтерсек жігіттер. 60 юст емес, ERP қоямыз жігіттер, ERP. Да, басыланды, бізді түсінді. В душе. Так.
Так, жігіттер, барлығы зор. Оғыда. Как? Смокер. Флемикс. Аха, Ислам. Так, қарсыластар. Қарапайым қарген. Әмде TH. Да, жоғырда. Бой группалары да бар. Хантер және бір командасы бар. Ол жерде естесін Донатер. Тайын күтуге. Давай, бірімлеп келің бірақ. Деп тұр ғой жігіттер. Бірімлеп келің, бірімлеп келің. Так. Аха, 701 игрока. Донатер, Фари. Что там жігіттер? Фари менің. Қалабай. Фари болды, Сеза жер. Аха, жігіттер Парабой, Сеза, Заксой, Кенза, Донатер. Донатер елі күтуде ғой, ерінбеген ай. 6-шы команда ем қынған екенде жігіттер. Кензи Смок, Акскил, Санжар. Бұа. Так. Кімдер бар? Қарақалпақ. Аха. Жігіма команда. 64 игрок. Да, Султан. Так. Бұл жерде файт. Жақынарда болмайтын сияқты. Және кімдерде бар файт? Аха, Фари. Ақыр ақыбет файт болды жігіттер. Фари. Өз киллін алды. Өзі тиісті килл. Уже есть. Так. Қазір гол қай слотта білмеймін жігіттер.
Так, жігіттер. Задержка бар, жігіттер. Қазір полный үзіліп қалды. Так. Задержка бар. Қалайсыз? Жақсы. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам, Арыстанбек. Файт көрейік. Файт жігіттер. Міне файтын енді көреміз. Ол команда 26 еуро. Бұл жерде хантерлер. Қарапайым Фалекен командасы игрокlarına қарсы. Так. Хантерлер жігіттер. Кия тұрды. Аха. Борзе қамды әлейдің жігіттер ойын дәрежесі қалай екен білмейміз. Сол үшін хантерлер тағылар аштек, үйе қаштек деп қашып кетпеге. Хантерлер жаман жігіттер. Как 11 кило, я командасында Заксы. Даматер, Цеза, Фари. Арқасында килл бар. Бәлкім хантерлердің топ көрсек бүгін. Аха. Туран Бойс, Кумурати Спорт, РС, Херо, Фари. Так, жігіттер, давай гол, лайк, подписаться, коммент, жігіттер, давай жазылсақ. Шадияров, Мадияров, неше минут задержка? Задержка айтпайым жігіттер. Соңға тура олай жастар ба? Тауып алың. Херо. Инкас, жоғарғы жақта VCF. Хантерлер бар. Бұл жерде Кумурати Спорт, РС. Так, Туран Бойс бар. РС, КН, РС, ТП. Так. Кумурати Спорт 6 килл. Эверестен. Маке 1. Террор 2. Кефтем 1. 10 килл, Так, Туран Бойс. Бұл подарок емес. Чозым. Нурлан, Бека, Наруто, Дони. Минус уже. Команда сабында 6 килл. Туран Бойста. Жақсы формада. VIP еурокларды бар. Бұл жерде VIP hamde РС. Еркін. Ahmet брат стримларға рахмет. Арсанбек от души. Туылағанда емес, нормально уақытта деген. Шадияр. Білем ғой? Мен ойнап отпын ғой. Көрін ала бермеді. Так. Туран Бойс. Наруто. Нурлан. Туран дегенге нормально ат қою керек қой. Анимедегі аттар болып отыр ғой, атларыңыз. Да? Тура айттым ба жігіттер? 30 адам, 2К. Давай жігіттер, 30 адам, жігіттер, 2К. Жеткізіп бассақ қане, бірге подписаться каналға ағызып қояқ жігіттер. И сразу аяп ойнатылып кетеді жігіттер. Әзірге, мәселен, қазір 200 лайкқа жігіттер бір ярып өдеріппіз ғой. Олардан бөлек ана. Телеграмда бір ағай болсақ, оған да ярпа. Сразу как есі көрсеңіз болды маған. И мына жақтан ондай resultat болды да жігіттер. Сразу ярпа қойылып кетеді сол кезде. Сол кезде қашан хабардаумыз сол мағлұмат бойынша жігіттер. Өзі сразу ярпа қойылып кетеді. Онда жігіттер. Әрқандай жағдайға тайын тұрамыз сол үшін, е? Go like, Фархат тұрдым. Да, Фархат тұрдым. Сеза, Кянза, Фарик, Саксой, Аха, Сигма, Султан, Маке, Эверест, Террор. Бұл жақты Туран Бойс. Соп-сұлу көріні соп тұрға жігіттер. Де, Харикен. Дайынжар ма сонда? Бізге жараспайды. Дайынжар. Абу, Херо. Так. Кімне файт көрем жігіттер? Қолайсы жайласқан екен, игрокларымыз. 9 команда 21 игрок. Туран Бойс, Нурлан, Бека, Наруто, Дони. Минус. Давай, жігіттер. 150 қоптасақ қане, лайктар саңыз. Бұл арқандай нәтижеге ескенде жігіттер. Бұл сіздердің қолап атқаныңызда арқайсыңыздың орныңыз бөлек жігіттер. Әркім жігіттер, әр біріңіз жігіттер. Қолап атқан әр біріңізге әр дұшығы рахмет жігіттер.
Көше қолы отқыларға. Наруто 2 килл. Сірім өмет. Фархат, рахмет. Арасында көрмей қала бересің, Фархат? Сен жазушы. Давай, 500 лайк. Вай, жеттер. 500 лайк жинай аламыз ба? 500 лайк, Қиын, 500 лайк. Қайтсек 500-ге жетем, жігіттер. Не қылу керек 500-ге жету үшін? Не подарок етуім керек сіздерге, жігіттер? Наруто. Ё-моё, жігіттер, бұл жерде қиян. Игроклар. Бұл файтта жеңіске шықса, 8 команда 17 игрок. Хантер. Акс. Жақын как ұсап деген ішінде жігіттер. 500 лайкқа жеткізе алсаңыздар, әрбір матчқа ярпа жігіттер. И комментария ішінде нам жігіттер. Ең жақсы актив отқаларға әме ярпа деген. Сол дәрежеге жетсек жігіттер. Ұсап деген ішінде жетеміз бірақ жігіттер. Оны қане тезірек сіздерге жетіп алсақ, әрбір матч үшін ярпа. И потом комментарияда әме актив отқаларға ярпа береміз. 500 лайкқа жет алсақ. Смайла жігіттер достарыңызға тарқата берсеңіздер болады. Неге жекінші командасы бар ма или жолды ма білмедік. Мадияр. Да, жігіттер, давай лайк басып тұрайық. Қашан стрим басыланды деп күтеміз ғой, братуға. Братуға демек қойш, басқа жегісілерді. Так, хантерлар. Цеза. 6 килл, жауан емес, Данатер 6, Заксу 2, Фари 2. Меніңше, Фари Цеза шән, әсте залым Фари шән. Не өкетті, 6 команда. Қандай зажир. Давай, Керлай, можешь устраиваться. Без команды. Так. Сюда ясы. Жоқта енкес. Енкес бар жігіттер. Енкес бар. Сұрақта енкес.
Так. Мурат eSport. Ага. Террор. Что Заксой. Цеза. Донатер. Да. Хантерлерге қарсы. Мурат eSport. Ага. Да. Макел Нок. Жақта Шейх. Да, жігіттер күшлі. Тоқнасы болacak бұл жақта. Үш команда жеті игрок. Эверест. Ага, движение, жақсы. Тоқтат, что-то, Хантерлер тоқтап қалдық, давай. Хантерлерді жігіттер басу керек, бірақ Мурат eSport'ың екеу ғана болса, өзіне сенім жоғары, бұл әрекеттеріне қарағанда. Эверест. Террор, мақтаған сайын. Молдықта қайлығы жаққа жібердің ғой сен. Так. Цеза. Аха. Зонаға да кіру керек. И Эверест жаңа, соғыда Цеза Нок. Зак сөйімді Донатер. Цезаны тұрзалама. Тұрзалады. Так, террор. Жақсы. Екем ескен өзіне қолай жер тауған қарайсыз жештер. Террор. Өз орында. Да, айда қалатындай жерді тауып отты. Не хабар, что там? Хабар жоқ қой? Да, өліп қалдым. Уақытта адасы жақсы өткізерім болар. Үш команда 5 игрок. Бұл жерде 2 соло 1 трио. Террор келді. Цеза, қалай күтіп алады? Точка деді ғой Цеза. Так, VCF eSport. Хамде. TH, 1-3. Давай, жігіттер, бір желі отты тәмді лақтарсан. Ей көп күттірме, айди пароль. Цеза уже. Хантерлер топ құрал тұсады жігіттер. Хантерлерден топ. Келді. Так, жігіттер, қазірде топ кім қане? Кім айтады? Топты кім алып кетті? Топты Цеза, яғни қазірде стрим болып отқан Хантерлер. Топ алып кетті жігіттер. Ешкім. Как? Давай, что за... Тәже, стрим снайперді қыла алмадық па жігіттер, оны тоқтатып қалатындай. Донатер, Фари, Заксой, Цеза. Қазірде Фари ғана 2 килл, қалғанлары 5, 7, 6, 13, 15. Команда есабында 24 килл жігіттер. Почти 4-тен 1, 25% па? Яғни 24% жігіттер. Именно, осы игрок, осы команда килл қылыпты ғой. Как? Топ-1, әмде. Кинг, арабский, Бошех. 6 килл. VCF eSport топ-2. Қазірде топ-3-те болса Мурат eSport. Так, 13 килл. Бұл да жақсы жігіттер. Топ-3-те командалар как өзі бір-біріне достойны. Өзі как мына спорлар еліпті. Қазіргі киллына қарап, ойларына қарап. Топ-3-те Мурат eSport марке, Эверест, Террор, Кефтева. Хамде топ-4-те Мендебек, Харекен, Антон. 1 килл. Куски eSport Лорд, Девил, Геймер, Ержан, 5 килл, жақсы. Райден, Вип, РС командасы қазірді топ-6-да килл жақсы. 9 килл, жаман емес топ-6-да олына қарамастан. РС командасы, Акс Акацуки. Так, 6 килл, жақсы, топ-8-де.
Қарапайым Қарекең 1 kill. Ryzen'in oldu. Turan Boys жігіттері 7 kill. Дони, Нұрлан, Бека, Наруто топ 9-дайды. Топ 10-да. Қарапайым Қарекең Али 1 kill. Так, бізде NKS, XS, топ 11-де 2 kill. NKK 14 ми. 0 kill топ 12-де жігіттері 13-ші орында. Нукус Киберспорт 3 как 4 kill командасы онда. RX бізде топ 14-те 1 kill. Hugo'dan 6 kill, 7 kill командасы онда. Жақсы, топ 15-те. Жігіттер 0 kill. Акацуки топ 16-да алып кетіпті. 2 kill менен. Рена Astro Gaming. Бұлардан 0 kill. Топ 18-де 2 kill. Хуан Карло хамде Фулдан. Хантерлер топ 19-да 0 kill. Топ 20-да. Энта, Мис, КХЗ, Рейч, как 1 kill. Мис умеден. 21-де 13X, Қарекең, КР 1 kill. Олда Қарекеңнен 95 регион 4 қылған юрқара кешегі күннің звездалары 0 kill. Топ 22-де, топ 23-де болса VCF eSports как 1 kill. Психтан 95 Герц Кинг. 4-ші орында жігіттер 0. 5-ші орында болса Рено командасы 1 kill. Мұза топтан олда болса Хантерлер. Так. Мында киллді көп жігіттер айранға отқан. Еще стрим болып тұрғы Цеза. Өзіміздің Цеза. 24 kill. Топ 1. Бұлқаймыз. Хантерлер. Цеза. Ең көп kill алған ер. 9 kill. Донатер. Ең жақсы көрік. Аха, Цеза. Ең қары kill. Ең қары қантогыз. Ең қары последний уничтожение. Последний кровь. Ең қары kill алып командасы үшін топты селап тастады жігіттер. Так. Да, ID парол жігіттер. Имманнан соң YouTube каналына аласыздар. Сәл. Так. Что там, жігіттер? Давай 150 қылып тастаймыз. 134 лайк қылыпты ғой, Давай, достар. Что там? Басаймыз ба? Да, 3-ші матч басалыну керек.
Так, жігіттер, жіберіп тастаймыз ба? Кейінгі матч. Как настроение барлығы зор. Что там, демалып болдыңдар ма? Кеттік па жігіттер, дальше. Қонда 60 адам кетті, 60 лайк. Фарик өлтіріп тұрсың. Қой. Так. Хантерлерден жігіттер айтпақшы. Хантерлер алды. Топ-про МВП сезонның өзі, Бірден алар қиын. Бұда тура қиын емес қой жігіттер. Go, go! Go болу керек. Біздер ұдалары күтетін балаға қит қалып. Актив түген Виктор. Сіздер арқаңызда. Сіздер актив болсыздар ғой. Сіздерден басқа жігіттер ешкімді. Кімден күтеміз басқа актив? Так. Давай жігіттер, бір желі қойып тастаймыз лайктар саны, иә? Біздің құдалар өтетін балаға айтқан. Хантерлердің бәрі забей екен ғой, Так. Gaplashamiz. Классика ойнайсың ба, яқпа соны айтып. Тұтам, ай. Так, жігіттер ашылу керек. Солай. Так, жігіттер. Кейінгі матч. Бұрат, друзья алам. Ербол Бейсенбаев. Друзья, тастасаңыздар аламыз.
Давай жігіттер, отыра береміз бе жігіттер, қолдамай. Давай 150 қылып тастайық. Кеттік бе жігіттер. Го жігіттер, достарымызға тарқап тастайық қане. Жігіттер, 150 қылып тастайық, мәселеге ID пароль айтайын жігіттер. 3-ші матч қазірде. Так, ID пароль жігіттер, сразу көрсетіп тастаймыз. 139, 150 қылайық қане бірге. Давай жігіттер. Да, қарпақса үшін бір лайк жалпыма жігіттер. Давай. Бір 141. Давай 150 қыламыз. Мен сіздерге подарок беремін жігіттер, 150 қылсаңыздар. Күтейін бе, басына жіберейін бе жігіттер? Да, жігіттер. Болың қане. Сәл көбірек 100 қойылады жігіттер. Қазірге 3-ші матч үшін жігіттер. Go жігіттер. 146 уже. Давай жігіттер, 2-дан алайық қалды. 148, е? Ерназар Айманов. Го. Фарихат Қарпақшалды. Қазір қарып отырмын аха. Го балар, лайк басып, подписка басып отырамыз. Го Қарпақшалды. Жігіттер. Бар өзіміздің кейбіреулер үшін Қарпақшы. 148. Ja, құр ойын үшін біз ғой жігіттер. Актив болсаңыздар, бір-бірімізді сыйлап, бір-бірімізді қолдап, ә? Так, жігіттер, 150 лайк, ә? Молодец. 149. Что там, не ойын қалыстар жігіттер? Не чарт еді. Жігіттер, бәрі жақсы. Так. Өтіп баратыз ғой жігіттер. Да, кеше бірақ қатты. Да, кеш. Ассалаумалейкум аға. Қалай жұмыстар жатыр ма? Жақсы шүкір.
Біреу ойнап жатыр ғой, бас қайтар. Да, молодец, жігіттер. Настроение зор. Как, короче, топ 1, топ 2, топ 3 MVP-ларына 60-тан жігіттер. Топ 2, топ 3-ге береміз де енді 60-тан жігіттер. Бағаны жектіп тастағыңыздар жігіттер, аяпын беретін. Қазіргі топ 1-ге де 60 MVP-сына, топ 2-ның MVP-сына 60, топ 3-ның MVP-сына 60 жігіттер. Я? Келсік қой, кеттік жігіттер. Кейінгі матчқа дейін 200-дан лайк жиналсақ жігіттер, одан да артығы болады. И подписываться ұмытпайсыздар жігіттер, бізде таза канал Extraction Game каналы. Как? Рекомендация ашу үшін жігіттер. Как инглиз тілді ашылған канал. Қарылбақтың киберспортын көтеру үшін бірге, 1970 жігіттер. Как соны 2000 ағайын қылыптасасақ, қанеке бүгін қылыптасасаңыздар жігіттер. Бірге не? Подписываться вас ұмытпаң, рекомендация шығамыз жақында. Азыр шығып атпыз ғой жігіттер. Дакон, что там? Let's go. Басаяқ рейдба. Да, басайым жігіттер. Мұнда ID-серге. Так, 206, 0360. 206 0360. Рак, үшінші матч. Так. Топ 1, топ 2, топ 3-ге жігіттер. MVP-ға алып сез. Әр түрлі өзгертіп көрек қане. Балаларға қайсы ұнайды деген көреміз. Потом сода бір өңді қатамыз содан кейін. 21, 30, 23, 30. Тездетем жігіттер. Енді кіру керек бұғана. Так, жігіттер. Кіреміз қадезерге. Топ 1-ның MVP-сына 60, топ 2-ның да MVP-сына 60, топ 3-ның да MVP-сына 60 жігіттер. Сіздің бұраттан Алибек, рахмет.
Так, жігіттер, одан кейін ең арзан, ең тез, ең берекелі, ең сенімді Юсуп бізде жігіттер, білесіздер ғой. Арқайын келіп, хабарласып, өзіңіз как сауда қылып ала берсеңіздер болады жігіттер. Так, сіздерге телеграм группа и телеграм канал сіздерге береміз жігіттер, мұнда. И YouTube каналымызға мазалуды ұмытпаңыздар, ұмытып қалуыңыз ынтымағы жүзде жоғары Extraction Game. Bir қырағынан етіліп алу қиын жігіттер, тазан кейлерді баршылық бізде көпшілік. Так. Бізде 95, Камерон, ТБ, ТДМ, Борский, Гак, Ха-ха, Хантелер, Аук, Бан, Д. Конкорло, VCF, Адмирал, Сансет, ага. VCF, Акс. Все. Илижан. Акс. XP. Хипа, НКС. VIP, КН, КС, РС, КХР. Мис, Конами, 13. Так, жігіттер, ойып сол жігірақ. Шеде жақсы. Assalamualaikum, waalaikumsalam жігіттер.
Так, 92 игрок, житель. Juda yaxshi. Так. To'qson to'rt. Так. Top 1, top 2, top 3 ham жігіттер айттық, естіңдер ғой. Ұмытып кетпеңдер жігіттер. Айтың, топ 1 алып, топ 1, топ 2, топ 3-тегі MVP алған игроклар. Ең жақсы игроклар ғой. Топ 1, топ 2, топ 3-ші орында алған командардағы ең жақсы игроклар 60+-ға ие болады. Именно осы матчта жігіттер тек. Так, 94. Уақыт болды. Кете беру керек. 1 минут күтіп тұрыңда. Скел. Харекетлену керек қой соң үшін. 95. Бізге басылау деп қате беру керек. Кенза. Да, орнымыздамыз. Кеттік. Да, үлгеретін жарсын. РП емес жігіттер. РП қойылмады. РП емес, орында топ 1, топ 2, топ 3-ке. Себебі азырға қолып отырса дұрыс жігіттер. Бірақ бастардағы енді стартапқа как басылымдағы жігіттер нәтижені ертерек ойлай алмадық. РП деп айтылдық қой жігіттер. Бірақ құры қоймаймыз. MVP-ларға 60+-тен берем жігіттер. Топ 1, топ 2, топ 3 азырғы 3 матчқа. Топ 1, топ 2, топ 3 алған командадағы ең жақсы игрокларға. Так, бәржіге үміт, жақсы ойнайын. Жақсы ойын көрсету баршаңызге несіп етсін.
программасы қуатты жігіттер. Әзірде Праг, әзірде 3-ші карталы 22 команда 72 игрок. Да, техничный питание урвало жігіттер. Так. Полского игрок. Что ясно. Болғанға берілмейді. Бүгінгі топ үшін беріледі бүгінгілерге. Har күні әр түрлі болады жігіттер. Оның үшін күтілмеген жағдайда сіздер қолдау довольно как отырсаңыздар жігіттер. Өзіңіз көрсетіп қарапашыңыздар жігіттер. Иконай. Времени очень горит. Так.
Давай ойынға қайтамыз, толық. Қане, топ игрокlarımızı анықтайық, кім екен? Бізде сұрау көп қой, жігіттер, қырпа игрокlarында топ кім екенін анықтауға да қиын. Қиын емес, енді. Көрсетіп отқан нәтижелерінің өзі белгілі ғой, жігіттер. Заксой, Донатер, Сеза алдың ойында тағы Фари Нок. Не болды Фариге? 6 килл. Әзірде Хантерлер. 18 орыннақ. Машина өлген. Шахнарыда. НТ. Шахабуддинов. Кімдер бар? Кімдерде файт бар? Что там? Кингспор? Кот, Муса, Кемза, Флемих. Түркия командасы алдында. Өлгелер, привет. Өлгелер жігіттер. Өлдірдің. Гезеп. Басқа ой жөрдің ғой? Давай жігіттер қолда отырады. Дальше. Как, қазірде. Умрат eSports. Игрока. Террор, Маке, Саке. Барон, дегендер жаман кетті ғой. Шыққанның артынан піл қуып бартқандай болды. Как пілдің артынан шыққан ба жігіттер, қандай еді? 2 игрок, 3 игрок. Барон жетіп келді. Террорды нок. Жоса жігіттер. Сенгендей бар екен. Барон аттең Макен мен Саке екеулі да. Ол жақта Густо. Қазір Густо хайратта болады жігіттер. Так, Сарвар бұл жақта. Бұған Сарвар. Вес спортирулқармен. Файтта. Так, 6-шы команда әмде 11-шы команда тоқтанысуға. Бұл жерде 1-3. Қоңырат eSports Террорда тұрғыза алды уже. Не білмеймін жігіттер. Хантерлік қырылыптыр жетіп ешіне бір-бірмен. Да, бұл жерде. Кәмза тұр алды. Яқ, минут. Абу, гол 95. 23-шы команда, 10-шы команда. Жақын арада 9-шы команда дайын бар, XP. Командың жетіп келді бұл жерде Хантерлер. Өзіміз аламыз деп Хантерді басып тұзады. X-Power'да, главный ұрып бара. Хантер. Әмде қарсыластары 95 әрілген бұл 4 гол. Әмде Қоңырат. Жігіттер, кімнің қолдаушылары көп бұл жерде? Заксой, Сеза жаназ. Байқады, бұл жақта фул. Біз фул дайым, жақсы жағдай бар. Монстер. Бұл фулдың да. Бұл жақсы позициядан қалай пайдаланын бау. Көрмесін. Шер. Сеза анамда құлды. Емен бұлай күрден жүгірі. Аха. Бұлай жүгірі, себеп артында адам бар сияқты. Көрдік. Жасик. Бұл жерде Шердің және бір нок. Заксой. Командасылар үшін жақсы. Плюс нәтиже көрсетті. Бұл жерде фул. Осы меселіклеріне. Өзі ғана қалды. Фул. Үлкен аптышқа ұруда. VCF eSport. VCF eSport. Қақтан файт деймін бана. Осы жерде ғой VCF eSport рухларда. Псех, Ержан, Жасик,
Маэстро. KRS игрок. Хантилер. Сұлу болып жолды, сұлу. Не болды? Сеза. Эрас. Эрас та жетіп келді бұл жерге. Бөлмеймін, қайтпас қара. Игроктарымыздың барлығы. Исяф еспорт, жасик. Тут команда 30 игрок. Бұл жерде ойынш, онда XP файтта. Онда мен шайн. Куртовак, страх. Дракон, Судан, видео пара. Так, мышь команда. Он зал игрок. Файт мына жақта ғой. Да, жігіттер, әзіргі матчта бірінші топ 2, как топ 1, топ 2, топ 3 олай командалардың MVP-сы үшін 60-тан. Бір емес, енді 3 команданың 60 алып береді MVP-ларды. Всех. Ержан, жасик моя. Машина өлген екен, жігіттер. Да, бұл жерде 95 игроктар бар еді алдын. Сол артық қой. РС. Сигма. Минус. Райден. Райден да күтуде. Всех так күтуде. Кім барады сонда? Кірді. Минус. Да, РС ЛХ. Так, думаю, ұзақта. Дроп дейіз açıyor. Так. Геймер.
Fighting. Да, fighting итім ана жақта ба деймін жігіттер. Тұтайым, игрокалары. Аха, бұл жерде. Чисто. Машин көп, жетеді. Сонда әрекетлену үшін. Так, кімдерде fight? Кімдерде әрекет? Yes, VCF, VIP, 95, HER. Оук, так. Да, XP командасы екен. Ярес, что там? Вышка. Жақсы. Бұл жақта геймер, нокус киберспорт игрока. Граф. Киберспорт игрока. Бұл жерде Якудза кіріп тұға жігіттер. Алып сөз себек. Якудза ем кіріп кетіп тұға. Якудзаға не жоқ деймен жігіттер,